Ассаламу алейкум. Республикамыздың жәмиетлік сияси социал-экономикалық тұрмысындағы ахметлі уақия хәмде жаңылықлар менен эфирде хабар информациялық бағдарламасының нәубеттегі саны. Бүгін бағдарламамыздан орын алған хабарлардың қысқаша мазмұны менен дәслеп танысып ал. Ең дәслеп кімлерге шаншу жүргізіледі? 1 апрельден коронавирусқа қарсы шаншу жұмыслары басталды. 1 апрельден замшылықта қандай өзгерістер жүз береді? Соңғы жаңалықлар нелерден ибарат? Халық уәкілі депутатлар үйренулер алып бармақта. Қоңырат районының салында. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Президентіміз тарапынан қабыл етілген пәрман һәм қарарлар, шығарылып отырған низам асты хүжетлері халыққа толық жетіп барып жатыр ма? Бүгінгі күнде қабыл етілген хүжетлер қай тәрізде орланып жатыр? Міне осы сұраулар дөңгегінде һәм арал бойы машқалаларын шешу, аймақты рауажандыру мәселелеріне бағышланып, Өзбекстан Республикасы Олий Мәжлісі Сенаты, Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі һәм жергілікті кеңес депутаттары, бұқаралар жиылары басшылары менен біргелікте реформа бағдарларын тұрмысқа енгізуде һәм оны халыққа жеткеруде хабар мәлімлеменің рөлі атамасында семинар өткерілді. Әмелге асырылып отырған реформалар, президентіміз тарапынан қабыл етілген парман һәм қарарлар, низам асты хүжетлерді халыққа толық һәм тура жеткеру, сондай-ақ халықтың қазіргі жасау жағдайы, қай тәрізде екендігін жоғары тұрушы ұйымларға жеткеруде толық мағлұматлар жеткерілмей отырғандығы өткерілген семинардың тикарғы мазмұнын құрады. Сондай-ақ темір дәптер, хаяллар дәптері, жасылар дәптері атамасындағы хүжетлерге бүгін кімлер, қай тәрізде тізімге алынған, һәм тізімге алынғандар, яғни бұқаралардың бәндлігін тәмин Камбағалықтан шығару мақсетінде тесілі тарау өкілдері тарапынан қандай ұнамлы істер әмелге асырылып жатыр. Бұқаралар жиынларының қазіргі күндегі абыройы осы һәм басқа да сұраулар дөңгегінде Олий Мәжлис Сенаты, Жоғарғы Кеңес һәм жергілікті кеңес депутаттары, Махалле һәм шаңырақты қолдау-қуаттау министрлігі, Нөкіс қаласы, Амудария, Тахетас һәм Нөкіс районларындағы Мақан һәм ауыл бұқаралар жиынлары басшыларының қатынасуында ахметлі семинар өткерілді. Темір дәптердің ролін, мына маханкомлардың ролін елді күшейту керек, халық информацияға ие болу керек, не болып атыпты, қалай болып атыпты, президентіміздің қарарлары шыққан мен оның ісенген механизмі қандай, қандай методпен ол іске асырылып атыр. Ол тиесілі адреслі топарға жетті ме ол нәрсе, жетпеді ме? Көп халық неден наразы болады? Адалатсыз болса наразы болады. Бұл жерде адалатлы шешім керек, адалатлы жұмыс керек. Соның үшін мен ойлаймын, біздердің шақсы пікіріміз темір дәптердің регистрация алу жолы, дізімге алу жолы, темір дәптерді алып бару көрсеткішілері, соның бәрін еледі унификация болып, формасын дүзіп, оның бір юрықнама дейді инструкция беріліп, соның жергілікті жерде темір дәпті алу бойынша, дізімге алу бойынша бір жақсы, айрықша бір тазадан қарашы ол керек біріншіден. Екіншіден, бұл жерде сенаторға, я Жоғарғы кеңес депутатына, Олий Мәжлис депутатына мұражат болғанда, сол жерде мұражат қылып отырған адам бірінші өзінің махалесінде бұл мәселені көтеру керек. Тағы бір жүді мұхым мәселе бұл махан бұқаралар жиыны, ауыл бұқаралар жиынының нормасы болу керек. Ол сол жерде не болу керек? Қандай территорияға ие, қандай бақ болама, сквер болама, бір көшеде электр тармағының рауаждануы, суы, газы, балабақшасы, мектебі, Һәр бір қанша жерге ол демалатын жерлері болу керек, жасыл көңілдер нұранилардың отырып демалатын бір парклері болу керек, бір бағылары болу керек. Міне сондай жерлердің бәрін мақан бұқаралар жиыны һәм ауыл бұқаралар жиынлары соның нормасын біліп алу керек. Һәм соған олар күресу керек. Қалай рауаждану керек? Сол территориясы һәм өзінің структурасының бәрі рауаждану керек. Соған олар күресу керек. Мемлекетімізде хәмме сондай рауаждану процесінің нормалары түзілген, шәкілденген. Міне соның хәммесі міне халқымыз, мақам бұқара жиынлары, сектор бастықлары, министрлер, депутатлар хәммесі біргелікте бір жағадан бас шығарып, халқымыздың жағдайын әдеу жақсылауға болады. Бұған хәмме имканияттар бар, соны қолануымыз керек. Семинар барысында бұқаралар қазіргі күнде өз машқалалары бойынша мұражатты дәслеп кімге һәм қай тәрізде айтуы керек, һәм һәрбір мәхәлледе халықтың паруан жасаулар үшін қандай ымканиятлар жаратылуы керекілігі бойынша бұқаралар жиылары басылықлары да өз пікір ұсынысларын білдіріп өтті. Әлбетте, әмі нәрсе ақалы фаруалығы үшін, арқалының тұрмыс дәрежесін яқсырақ үшін қылынмақта, шының үшін қазіргі бұл семинардан өзәріміз тоғыры құласа шығарып, ақалыға әлбетте тоғыры түшінтіріп, бұл ақалы мамаланы халқылышты біргәлікті ішләш қыламыз. Мен әмі дәрі тұманы қылшы ұлфықарлай
бойынша өзімнің ахалыға, кәмтәмірленген деп тапылған ахалыға, үйжай құршын ер үшескесін алыш бойынша өз тәкліфімді айттым, бұйырда акционда алыш мұқаны еқылығы сәбәплі, оларға қандайдыр бір имтияз әрәтіш бойынша тәкліп бердім мен. Бұ тәклифті язып алышты, кейін сенатта, әмді қанучылық палатасыда көріп шығарылардыған болды. Мәлі фұқалан еғырғаны рәйсі, шу дәулет, әмді халқ оратызда көпіріп болып, олардың муаммасын шу дәулетке етіріп, әм оның жарасына тәмілләп, халққа бір қысабат бередіген инсан болыш керек. Әм ұстақатчы болыш керек мәлі рәйсі. Шуңға әмәл қылған қалда ішімізді алып барамыз. Тек арғы мақсет қалықтың абадан тұрмыстан разы болып жасауы жолында қабыл етілген хүжетлер, мамлекет тарапынан жаратылып отырған үмкәниятлар, һәм әмелге асырылып отырған ісілер тарау уәкілдері тарапынан толық һәм дауамлы ісленіп барылса ғана, әрбір инсан бақытлы жасайды. Ауыл һәм мәкәм қоралар жиыларын жедел рауаждандыру, олардың инфраструктурасын жақсылау менен бір қатарда іскерлікті қолдап-қуаттау арқылы жаңа жұмыс орындарын шөлкемлестіру, халықтың бәндігін тәмейлеу һәм қамбағалықты қысқартыру бүгінгі күннің ахметлі мәселелерінің бірі. Бұл бағдарда әмелге асырылып отырған жұмыстар парламент қадағалауында. Осы бағдардағы жұмыстар жөнінде Қоңырат районынан сөз етеміз. Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 11 ноябрдегі 2020-2023 жылларда Қарақалпақстан Республикасының комплексі социалық-экономикалық рауаждандыру ләжілер хақындағы қарарында шариаты ауыр болған 45 мәхәлі әм аймақларды абадынластыру есабынан, оларды ауыр категориядан шығару және мәхәлінің орны әм рөлін күшейту вазипасы белгілеп берілген еді. Соның менен бірге қарар текарында әрбір аймақтың имканиятларынан келіп шыққан халда рауаждану ноқатлары белгілеп алынған. Өзбекстан Республикасы Олий Мәжіліс Сенатының арал бойы аймағын рауаждандыру мәселелері комитеті басылығының орынбасары Батыр Матмұратып райондағы әмелге асырылып отырған инвестициялық жобалар менен танысу барысында іскерлер менен де сөйлесіп, оларды қинап отырған машқалаларын тыңлады. Райондағы Алмазалы мәкәм қоралар жиын аймағында іс бастау алдында тұрған дұзды қайта ісілеу цехы барса келмес һәм Қарауымбет дұз кәнілерінен дұзды алып келіп қайта ісілеуге қанегелестіріледі. Қазіргі күнде бұл жерге керекті болған барлық үскінелер алып келіп орнатылған. Күнлік енді ішлеп шығарыш немесе бородынаны 30 тонна кечі тұз ішлеп шығарылады. Кіте карьер бор, борса келместе бір карьер бор, қора күмметте бір карьер бор, екі жөйден оп келіп, мәншу тұзды қайта ішлеп шығарамыз. Ахолыға үйтіліп, істимолға яраоқлы қылып, юылып, құрытып, олынып, дырабилионны үйді қылып, елейлер бәріс бор. Экстра тұзам шығады, қалталысы ем шығады, пакетам, насып амасы үйілге қойыла. Дәулетті мәні 1 миллиард 600 кредит олынген, жүзден яны құрдық, бітіріп, абарудыннан оп келдік, тердік, мәні бір елден бері шыны теріш ішләрі кете апты. Я күніге кейіп қолды, саны олы күнілер қолды. Бұндан кейінгі мәнзіл үстірт ауыл бұқарылар жиыны болды. Аймақта биылғы жылда абат ауыл бағдарламасы тикарында бір қанча абаданластыру жұмыслары алып барлығы нәзерде тұтылған. Бағдарлама бойынша аймақтағы 2 километрге жақын ішкі жолларды оңлау һәм тас аралас құм төсеу жұмыслары алып барлады. Бұның үшін болса 546 миллион сум қаржы ажыратылған. Бүгінгі күнде бұл жұмыслар басталып кетті. Сондай-ақ аймақтағы ауыл бұқарылар жиыны имараты да жаңадан салынуы ережелестірілген. Әлбетте бүгінгі күнде республикамыздың барлық орындарында мемлекет асырылып отырған игілікті бастамалар, ірі жобалар бірінші нөбетте халқымыздың абадан тұрмысын тәмінлеуге қаратылған. Белгілі композитор, дирижер, хормейстер, профессор Құрбанбай Зарадинов 70 жаста. Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалы театрында оның 70 жылық юбилей кешесі салтанатты түрде өткерілді. Нама саз инсанның жан дүниесінен жаратылады. Жақсы жазылған нама тыңлаушының жүрек сезімін ұялап, кеуіліне айрықша ешін әметеді. Композитор Құрбанбай Зарадинов жаратқан намалар лирикаға оғада бай, айрықша милли халлар етпене суғарылған. Саз дүниясының жаратушысы, ләқида талант иесі Құрбанбай Зарадинов 50 жылдан астам уақыттан берлі Қарақалпақ көркем өнерінің рауаждануына өзінің салмақлы үлесін қосып келе жатырған ұлы саз музыка дүрітушісі.
Сөзге жан ендіріп, нама жазып, өз өмірін музыка менен байланыстырған профессор Құрбанбай Зареттеновтың 70 жылық юбилейіне кең жәмейтшілік уәкілдері, жақылары, музыка, ықласпентлері жиналды. Дөрізушілік кеше қатынасушылары дәсілеп ол хақында таярланған хүжетлі фильмді тамаша етті. Бұндан соң Қарақалпақстан Республикасы Жұқары Кеңесінің комитет басылығы Дауытбай Құрбан язып шығып сөйліп, Қарақалпақстан Республикасы Жұқары Кеңесі атынан жолланған құтлықлауды оқып естірді. Оның Қарақалпақ көркем өнерінің раважлануына қосқан салмақлы минетлеріне тоқтап өтті. 70 жасты қарсы алып отырған композиторға Қарақалпақстан Республикасы Жоғары Кеңесі президумының арнаулы қарары менен ардақлы нұрани көкірек нышаны салтанатты түрде тапсырылды. 1951 жылы Кегейлі районының Шоқторанғыл ауылының Апуай Дихан шаңырағында дүнияға келген Құрбанбай Зареттеніп, дәсілеп нөкс музыка һәм хореография училищесінің хор дирижерлығы бөлімін соң Ташкент мемлекетлік консерваториясында білім иеліп, хормейстер дирижер хәнегелігін иеледі. Ол өз менеж жолын 1968 жылдан Қарақалпақ мемлекетлік музыкалық драма һәм комедия театрында хор артисті болып басылады. 1989 жылы филармонияда симфониялық оркестр жүргенмес осы күнге шекем оркестрдің дирижері болып қызмет етіп келмекте. Құрбанбай ағаның бұл мәдениет тарауында орны көреулі үлкен ақсақал деп айтсақ болады. Мен Құрбанбай ағаны сол 73 жылдардан бері танимын. Құрбанбай ағаның намаларының бір жері бұл лирикалық қосылардан жазатын еді. Мен сол уақытта мен сол Қарақалпақ мемлекетлік Айқұлаш ансамбль істеген қосшы болып жүрген уақытында бұл ақсаған қосшылары мен мысалы сенің көздерің деген қосшыларымен айтып жүрдім командир біледі. Бұны жақсы қабыл еді. Бұл қабыл алатын еді қосшыларды. Себебі қосшылары бұның басқа композиторға қарағанда айрықшалығы, өзгешелігі бұл халық намаларына сәл. Соған бейімдестіріп шығарады наманы. Соған қосшыдан соны айту талап ететін еді. Сондай бұл өзі талапшаң ақсаған Құрымбайға. Өзбекстан һәм Қарақалпақстан республикалары көркем өнер қайраткері Бердағ атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты композитор Құрбанбай Зареттеніп, бірінші Қарақалпақ операсы Ажнияздың сахналастырушы дирижері, бірінші Қарақалпақ балеті Айжамалдың музыкалық жақтан басшысы һәм дирижері. Соныменен бірге бірнеше музыкалық, драмалық, комедиялық шығармаларға музыка жазған, 200-ге шамалас қосы һәм романслар дөреткен. Оның милли мәдениетімізге болған жан күйерлігі композитордың һәр бір ісінде көрінеді. Ол студент уақытында Ташкент қаласында оқып отырған Қарақалпақстанлы студент жастардың айдылылар ансамблін шүркеместірушілерінің бірі. Оның намаларының өзгешелігі, енді оның дикарында Қарақалпақ халық намаларынан саға алады оның намалары. Сонымен бірге ең бастысы, оның намалары қазір біздің заманымыздың әзіргі заманда Қарақалпақ халқына сәйкес келеді да. Музыканың намалардың заманға сәйкес келуі бұл халықты үлкен тәсір қалдырады, халыққа ұнайды. Құрбанбай Зареттеновтың дөрітушілік минетінде оның ұлы шайырымыз Ибрайым Юсуфтың шығармаларына көп диққат аударғанлығында деп білемін. Оның көп шығармаларына ол музыка жазды, бұл жерге зор болады деген темада мысалы. Мен білемен оркестрмен оны біздің театрымыздың артистлері қосшыларымыз айтқанда зал орнынан түрбел бірге неше рет қосылып айтқанын мен көрдім өзім. Құрбанбай Зареттеновтың өзгешелігі неден барады? Қазіргі заманда нелер, дикарғы нәрселер, соны көре білу һәм оны музыка ноталарға түсіре беру бұл композитордың оғы да ұлы тарихы болып табылады. Өз бақытын, абырай мәртебесін музыка тарауынан тапқан композитор ере көплеген музыкалы шығармаларды дүретуде өз күш-жігерін жұмсайды. Әлбетте ол дүреткен лирикалық намалар һәр бір дәуірде де тыңлаушының жан дүниесінен орын ала береді. Қарақалпақстанлы алымлар тарапынан зерттеліп отырған ілімі жұмыстардың нәтижелері, ілімі ізденістерде жүзеге келіп отырған машғалалар, мемлекетімізде ілімді раважандыру бағдарында жаратылып отырған имканиятлар, Өзбекстан ілімлер академиясы Қарақалпақстан бөлімінде өткелген ұшырасу дауамында міне осы мәселелер сөз етілді.
Бүгінгі күнде Өзбекстан Илмер Академиясы Қарғалпақстан бөлімі құрамында Қарғалпақ гуманитар Илмер Илми зертлеу институты, һәм Қарғалпақ табиғи пәнлер Илми зертлеу институты 4 уникал объект 20 мыңнан аслам әдеби 40 мыңнан аслам Илми техникалық кітаплар базасына е фундаментал кітапхана бар. Қарғалпақ гуманитар Илмер Илми зертлеу институтында филология, қарғалпақ тілі, этнография, тарих һәм археология бойынша белгіленген жобалар негізінде илми жұмыстар алып барылып отырған болса, Қарғалпақ табиғи пәнлер Илми зертлеу институтында да бірқатар жұмыслар әмелге асырылмақта. Институтта 7 илми лаборатория жұмыс алып бармақта. Илми зертлеу жұмысларының тек арғы мақсаты аймақлық экологиялық машқалаларды шешу. Республикамыздың табиғи ресурсларынан энергетикалық минерал шикізат, һәм өсімлік ресурсларынан ақылға құрас пайдалану бойынша перспективалы фундаментал әмели һәм инновациялық жобаларды даярлау. Аймақтың рауажлануы үшін ахметлі болған халықаралық жобаларда қатынасу. Міне осындай илми жұмысларды жоғары дәрежеде алып баруға қолайлы шараятлар жарату, самоногой аспап үскенелерге ие болу, бөлім ымаратын реконструкциялауға да айрықша аты бар қаратылып, қаржыландыру жұмысларының алып барылып отырғанлығы ақында өткерілген үш асудауында сөзге шыққалар тарапынан де атап өтілді. Ляжда Өзбекстан Республикасы Илмер Академиясының президенті академик Бекзат Юлдашев сөзге шығып, ілімді рауажландыру бағдарында президентіміз тарапынан қабыл етіліп отырған құқықи құжаттардың ахметіне кең түрде тоқтап өтті. 2020 жылы бірінші елден бастап Илмер Академиясы бюджет системасын, базовый бюджет көтілді. Осы базовый бюджет көтілді нәтижесінде осы Илми зертлеу институтларында тазадан фундаментал проектлер, фундаментал темалар қабыл етілді. Осы тазадан қабыл еттіген фундаментал Илми зертлеу жұмысларын алып бару үшін таза проектлердің осы Илмер Академиясының материалдық техникалық базасын жақсылау бойынша соған Илми үскенелер, Илми приборлар, алып беру мақсатында фонд шөкілмесі. Осы фонд шөкілмесі фонд декарында әзір Илмерген Қарпақстан бөлімінде әр бір минералдардың химиялық составын, құрамын, фазалық составын үйрену бойынша дифрактометр. Сондай-ақ әр бір алынған химиялық реакцияның нәтижесінде алынған тазалық жаңалықларды, алынған затлардың құрамын үйрену бойынша элементтік анализ қылатын приборлар. Сондай-ақ органикалық заттардың, өсімдік заттардың, әм солардан синтез етіп алынған экстрактларын анықтау бойынша газа жеткізген хромото кіріп алып беру үстінде жұмыстар атқарылып жатыр. Ол ұлыма бақасы 450 миллион доллар болған үскенелер Илмер Академиясы Қарпақстан бөліміне келіп, біздердің жастарымыз, ілімпаздарымыз соның үстінде жұмыстар алып барады. Һәм ілім зерттеу жұмыстарын дауым еттіреді. Бұл деген сөз біздің Өзбекстан Республикасы президентінің ілімге деген ітібарының арқасында ілім білім рауажанып жатыр. Ляждауымда Илмер Академиясы системасындағы илми шүлкемлердің илми инновациялық жұмысын экономика тармақлары, һәм социалық тарау мүмкіндіктеріне толық бейімдестіру, жоғары нәтижелі илми қолданбалар, һәм технологиялардың санын, һәм енгізу көлемін кеңейту бойынша белгіленген уазипаларды нәтижелі түрде әмелге асыру бағдарында бөлімнің илми қызметкерлеріне анық көрсетпелер берілді. Соңғы уақытта елімізде реформалар жедел алып барылмақта. Сол негізде бірқатар құқи норматив хүжетлер қабыл етіліп, халқымызға кең қолайлықлар жаратылып атыр. Демек, 1 апрельден нелер өзгереді? Бұл хақында әзіргі репортажымызда мағлумат аласыз. Тез пәтлер менен рауажанып баратырған бүгінгі дәуірімізде дерлік әр күні тұрмысымызда жақсы жаңалықлар жүз бермекте. Басланып отырған апрель айда бұқаралар үшін жаңа һәм жақсы өзгерістерді алып келеді. 1 апрельден бастап нелер өзгереді? Қарақалпақстан Республикасы әділік министрлігі қызметкерінен жауап аламыз. Хабарыңыз бар, Өзбекстан Республикасы президентінің 25 март күнгі 6195 салы парманы менен 1 апрельден бастап төмендегі өзгерістер көрсетілу белгілеп берілген еді. Бұлар, демек, Сахауатқа мүрібет интернат үйлері, хамде Орыс Хаминет ветераллар үшін республикалық пансионаттың басшы һәм шпакерлерінің айлық ысқақысы 1,5 есеге, өрдегі орта һәм кіші медицина қызметкерлерінің ысқақысы 2 есеге, һәм басқа барлық қызметкерлерінің ысқақысы 1,2 есеге асырылады. Соңменен бірге Сахауат интернат үйлері һәм Орыс Хаминет ветераллар үшін республикалық пансионатта жасайтұғын жалғыз пенсионерлерге өздерінің жеке қаражетлері үшін айлық пенсия мөлшері 10%-ден 20%-ға асырылмақты. Соңменен бірқатарда Өзбекстан Республикасы президентінің 61-66
туралы қарарына текар 2021 жыл 1 апрельден басап республика дәрежесіндегі барлық мемлекеттік басқару ұйымары Қырғыз Қазақстан Республикасы министрлер кеңесі олайтылар һәм Ташкент қаласы хакімліклерінің атқару ынтызамына жауаплы болған басшыларының Лауазымнан тайлау хам лауазымнан азат ету мәселелері мәжбүрі тәртіпте Өзбекстан Республикасы Президенті Администрациясының атқару ынтызамы секторменен келісілетін тұғы норма өз күшіне кіреді. 1 апрельден республика қаракөлшілік бірлеспесі ағзаларына өздері тарапынан импорт етілген қой бас санының 50%-нан аспаған бөлімін тірі һәм шикі гөш көрінісінде экспорт етуге рұқсат етіледі. 1 апрельден товар белгісі һәм қызмет көрсету белгісінің тек қана іспермерлік іскерлігін әмелге асырып атырған шақс атына дізімнен өткерілуіне қарата заңшылықтағы бар болған шеклеулер бекар етіледі. Демек, басланып атырған сәуір айы халқымыз үшін міне ұсындай бірқатар қолайлықтармен келеді. Дүния жүзінде коронавирус инфекциясы кеселлігінің эпидемиологиялық жағдайы шиеленіскенлігі менен қалып кетпекте. Өзбекстан Республикасында кеселенушілік ізгі уақытларда бірқанша құрамаласып бармақта. Соның ішінде Қырғыз Қазақстан Республикасында кеселенген науқасларды анықлау мақсатында бүгінгі күнге шекемгі уақытта 2021 жылы 40 мыңнан астам бұқаралардан ПЦР лабораториялық тест сынамалары алып тексеріліп, соның нәтижесінде 44 науқаста кеселенушілік анықланды. 30 март күнгі мағлұмат бойынша республикамыз аймағында 8 жағдайда кеселенгенлер анықланды. Сол кеселенгенлердің жағдайының ауырлығына қарап, 3 науқас емлеухана шариатында емленбекте, ал қалған 5 науқасы үй шариатында ем алып қалмақта. Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақлау министрлігінің 31 санлы бұйрығы текарында кеселенушіліктің алдын алу мақсатында кеселілікке бейім болған қауіпті топарлар белгілеп алынған, ал бұлар нәубет-бе-нәубет, басқыш-ба-басқыш шаншылуы жобаластырылған. Медицина қанегелері һәм қарияларды шаншу мақсатында Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақлау министрлігінің бөлістіруі текарында Қырғыз Қазақстан Республикасына 32 мың дозада AstraZeneca вакцинасы һәм күні кеше Қытай мемлекетінде сілеп шығарылған ZFUZVAC 2001 вакцинасы 33200 дозада алып келінді. Һәм бұлар бүгінгі күнде бөлістірілуге тайын халатта. 1 апрель күнінен бастап Қырғыз Қазақстан Республикасының Нүкіс қаласы аймағында жаңа атап өтілген категориядағы адамдарды профилактикалық шаншу жұмыстары басланады. Бұл вакциналарды, емесе AstraZeneca вакцинасы, Қытай вакцинасы деп айтып атырмыз. Бұл вакциналар эффекті, емесе нәтижесі екеуде бір түрде, емесе шаншудан кейін кеселліктің алдын алуға ахметі жұда үлкен. Кеселлікке қарсы шаншқаннан кейін, бұл вакциналарды шаншқаннан кейін күзетілуі мүмкін болған реакциялар бар, лекін олар қорқынышлы емес, әпуайы қолланылып, күнделікті қолланылып атырған вакциналар сияқты шаншудан кейін күзетілуі мүмкін болған мінекей бас ауруы болуы мүмкін, дене температурасының көтерілуі мүмкін, денеде сәлсіздіктер күзетілуі мүмкін, соған ұқсаған жағдайлар күзетіледі. Басқа да қолайсыз, емесе жағымсыз ақыбетлердің алдын алу мақсатында Денсаулық сақлау министрлігі тарапынан қазіргі күнде шаншу бригадалары шұлкімлестірілген. Бұл шаншу бригадаларының құрамында көріктен өткізу үшін шпакерлер бекітілген, шаншуды өткізуге вакцинатор һәм оның дублерлары бар, һәм шаншу өткерілгеннен кейін тізімге алу үшін регистраторлар бекітілген. Әр бір шаншу бригадасына тез жәрдем машиналары біріктірілген, егер ауыр ақыбетлер ұшырасып қалатұғын болған жағдайды тезде сапластыру мақсатында. Шаншу текарынан аймақлық поликлиникалардың шаншу ханаларында өткізіледі. Бұл шаншу өткізілу үшін әр бір шаншылушы бұқараларға патронаж қанегелер тарапынан алдын ала шаншылуға шақыру жобаластырылған.
Бұл карантин қағидаларыны сақлау мақсетінде, емесе қалықтың көпліп топланып қалуының алдын алу мақсетінде ұсындай ләжілер жолға қойылмақта. Егер AstraZeneca вакцинасы менен шаншылған болатығын болса, ұсы AstraZeneca вакцинасы менен екінші шаншыуды алуы шарт. Егер бұл AstraZeneca вакцинасы екі мәртебе шаншылады бір адамға, бірінші шаншудан кейін екінші шаншуға шекемгі аралық, бұл 21-28 күн болып есепланады, 28 күннен кейін екінші шаншуды алуы тиіс. Бір мәртебе шаншылған ешқандай нәтижеге ие емес. Енді Қытай вакцинасының AstraZeneca вакцинасынан айырмашылығы, бұл шаншылушы адамға 3 мәртебе шаншылады, әр бір шаншудың арасындағы қашықлық бұл 1 ай болып есепланады, яғни бұл 3 ай дауамында шаншу алуы тиіс. Бұл вакциналардың басқа вакцинаға алмасып кетпеуі үшін керекілі ілажылар орнатылған. Бұл ілажылар текарында ұшу әр бір шаншылған адамның керекілі дозасы аймақлық санитария-эпидемиологиялық тынышлық әмжәмет саламатылығы бөлімінің вакцина сақлау складларында сыпатлы сақлануы кепілілік берілген. Амударья районында бүгінгі күнде 85 ұлыма орта білім беру мектеплері бар. Оларда білім алып отырған айрым оқушылар ұзақ аралықларға қатынап оқуына тура келеді. Жергілікті 4 сектор тарапынан тапсырылған велосипедтер міне осындай оқушылардың ұзағын жақын ететін болды. Амударья районында жастар менен ісілесу бойынша 2021 жыл үшін бірқатар вазифалар белгілеп алынған. Солардың бірі социалық қорғауға мұтаж кем тәмейленген шаңырақ перзентлерін әр тарапымен қолдап-қуаттау болып табылады. Районда 85 ұлыма орта білім беру мектептері бар. Жасырарлығы жоқ, айрым оқушылар ұзақ аралыққа қатынап оқуға да мәжбүр. Олардың бұл машқалылары ұнамлы шешім табылды, яғни районлық 4 сектор тарапынан 50 балаға велосипедтер тапсырылды. Жасылар менен болған шырасуда шығып сөйлеушілер жасыларға оқуларында табысылар тіледі. Әлбетте біткеруші жасылардың жоғары оқу орларына кіріп, еліміздің раужлануына үлес қосушы маман кадрлар болып жетілсуінде әуметлер тіледі. Жасылар өзлеріне қаратылған ұтыбар ғам ғамқорлықтан мүннеттар екерлігін білдірді. Амударя тұманында 14-ші мәктепті 4-ші сынып оқушысы. Мен мәктепке 7 километрден қатын етауын едім. Біздерге велосипед сауға қылды. Көп-көп рахмет айтым. 3-ші сынып оқушысы. Мектепке қиналатынын баруға сауға қылды велосипед. Енді мәктепке 5 сағаға оқимын. Бүгін бұл сауғаларды алған жастардың қуаншылары өзгеше. Жақсы ниетте тапсырылған велосипедтер енді олардың ұзағын жақын етіп, біраз уақытын үнемдеуге мүмкіндік жаратты. Жиырмаланчы 24-ші март күлері аралығында Ташкент уәлаятында 2005-2006 жылы туылған қызлар арасында спорттың волейбол түрі бойынша өткерілген Өзбекстан кубогінде республикамыздың сайланды командасы қатынасып, сыйлы орында иеледі. Сол мүнәсібетпенен спортшыларымыз кең жәмешілік уәкілдері тарапынан салтанатлы түрде күтіп алынды. Онда шығып сөйлегендер командалық есепте ең күшті қарсыласларын жеңіп, үшінші орында алудың өзі үлкен жетістік деп атап өтті. Һәм спортшылар Ташкент уәлаятының командасы бірінші орын алған болса, біздің қызларымыз үшінші орын алды. Командамыздан үш қызымыз Өзбекстан терма жамаасы командасына қабыл қылынды. Осы қызларымыз 2005-2006 жылдағы қызларымыз 2024 жылда Ташкентте болып өтетін Азия чемпионаттарында қатынасу үшін қазіргі жарыстарға терма жамаасына қабыл қылынып, оқу тренировка сборларына баруға тайярлық көрдіңдер. Мен ойлаймын, шу Қарақалпақстан командасының қатарынан қызларымыз Азия чемпионаттарында қатынасып, жақсы орындарға жетсе деген үміт білдіремін. Өткерілген жарыста әмме командалар күшлі болып таярланып келді. Ам біздер бұған қарамай, әммеміз команда болып ойнап, үшінші орында алуға мәссар болдық. Ам мен сол жарыста ең жақсы хүжімші номинациясын алдым. Жақсы таярлық ұты бар жеңіске болған ұмтылыс һәм қолдап-қуаттау. Бұлардың барлығы спортшыларымызды табысларға қарай жетеледі.
Сайклинг и Нукус, социалық жойбар шеңберінде жаслар арасында саламат тұрмыз тарзын үгіт-насиятлау. Жәмиетімізде веломәдениетті рауыжландыру арқалы экологиялық жағдайды жақсылауға үлес қосу мақсетінде байтақымызда бәхір велопарады шөлкеместірілді. Өзбекстан жаслар сілер агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы мен біргелікте шөлкеместірілген парадқа 300-ден аслам жаслар қатынасты. Олар байтақымыз бойлап 10 километрге жақын аралықты басып өтті. Өткен жылы Евросоюз һәм Интерньюс тарапынан өткерілген IDFS 2020 конкурсында 12 000 евро тұвалуға муапақ болдым. Проект Cycling in Nukus деп аталады. Проекттің мақсеті веломәдениетті раважландыру жаслар арасында, һәм велохарекетке шақыру. Оқу орынларында қысқа ремонтлау пунктлары құру мақсет етілген. Сондай-ақ проект шеңберінде 3 нұқтада велосипедлерді жараға беру орны шөлкемлестіріледі. Бұл жаслардың уақытын үнемлі, һәм қызықарлы, пайдалы өткеру мақсетінде. Рауыжланған мемлекеттердің басым көпшілігі велосипедте әрекетленуді үрдіске айландырған. Себебі ол біріншіден инсан саламатлығы үшін жүда пайдалы болу менен бірге қоршаған орталықтың тазалығын сақлауға да үлес қосады. Бүгінгі болып өткен велопарадта қуаншымыз көңілі өткерілді. Бұл спорт денсаулықты сақтаумен бірге экологияны тазалайды, һәм өзімізге де пайдалы. Жойбар шеңберінде жоғары оқу орларында велобандерлерді құру, алыс райондарда да веломарафонларды жүргізу реже қойылған. Бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортажлар міне солар. Алдында ауа райы жөніндегі мағлұматлар менен танысың. Және жаңа хабарлар менен көріскенше, саламат бол. Қарақалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда, 1 апрель күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып, жауын шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыстан секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Үстірт тегістігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 4 градус суықтан 1 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 8-13 градус жылы болуы күтіледі. Мойна, Қоңырат һәм Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 3 градус суықтан 2 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 9-14 градус жылы болуы күтіледі. Қалдыкөл, Шоманай, Қожелі районларында хауаның температурасы түнде 2 градус суықтан 3 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 10-15 градус жылы болады. Тахиятас, Кегейлі һәм Нүкіс районларында хауаның температурасы түнде 2 градус суықтан 3 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 10-15 градус жылы болуы күтіледі. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 3 градус суықтан 2 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 9-14 градус жылы болады. Амударья, Бируни, Еліқала һәм Төрткіл районларында түнде 5 градус жылы, күндізгі уақытлары 11-16 градус жылы болуы күтіледі. Нүкіс қаласында хауаның температурасы түнде 1 градус суықтан 1 градус атырапында жылы, күндізгі уақытлары 12-14 градус жылы болуы күтіледі.